Бүгін Алматы облысы Жамбыл ауданында Қастек деп аталатын шекара заставасы ашылды. Бұл облыстағы қазақ-қырғыз хаттасын реттейтін алғашқы бекет. Бір жыл ішінде таулы өлкеде бой көтерген заставаның инфрақұрылымына 550 миллион теңге қаржы жұмсалған. Бекеттің салтанатты ашылуына Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Нұртай Абықаев қатысты. Елдің шетінде желдің өтінде тұрып, алаштың амандығы үшін кірпігілмейтін шекарашыларға бүгін айтулы күн. Қастек бекет ашылды. Бұл бір, екінші ерен еңбегімен көзге түскен офицерлерге жедел әскери атақ берілді. Ал үшінші жағымды жаңалық, қазақ-қырғыз шекарасын күзетемін деп келген үш азаматқа пәтер кілттері табысталды. Төреға Мырза, литератрайсыз үмінші кет тұр. Екі бөлмелі пәтер алған Саят Раисов шекара қызметінің академиясын биыл ғана бітірді. Ал екі апта бұрын шаңырақ көтерген. Енді жаңа өмірін жаңа баспанамен бастамақ. Келгелі осындай екі бөлмелі пәтер беріп жатыр. Соған өте қуаныштымын. Өзім қызметімді, өзім рахметімді тек қана шын ниетпен, адал жұмыспен атқарамын деп уәде беремін. Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Нұртай Абықаев әскери қалашыққа айналған Қастек заставасының технологиялық мүмкіншіліктерін бағалады. Шекарашыларға арналған оқу сыныптары мен кинологиялық бөлімшені, асхана және спорт кешенін, бекет аумағында орналасқан бас аяғы 28 нысанды аралады. Еліміздің мемлекеттік шекарасы тәуелсіздігіміздің айрықша белгісі. Ал қасиетті отанымыздың шекарасын көздің қарашығындай қорғау ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің алтын қазығы болып табылады. 29 шақырымға жуық қазақ-қырғыз шекара шебінің қауіпсіздігіне енді мына сап түзеген сарбаздар жауапты. Айта өтейік, Қарасай шекара отрядында жыл аяғына дейін әлі ел іргесін бүтіндейтін 3 заставы, ал Қазақстан бойынша 16 шекара бекетін ашу жоспарда бар. Қарасай шекара отрядында алғаш рет ашылған Қастек бекетінен Қырғызстанға дейін қашықтық 30-35 шақырым, яғни көрші елге небары 1 сағатта жетуге болады. Айта кету керек, дәл осы аймақта 2009 жылдан бері мемлекеттік шекараны бұзған 20 азамат қолға түскен. Енді осы олқылықтардың орнын жою үшін қазақ сарбаздары күні-түні кірпігілмей шекара шебін күзететін болады. Әсем Изатқызы, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.